Қауіп төндіретін ғимарат 30-шы шағын аудандағы тұрмыстық сауда орталығының жағдайы тұрғындарды алаңдатуда. Баспалдағы жүруге жарамайтындай бұзылып, айналасы санитарлық талаптарға сай келмейтін нысанның төбесінен енді құрылыс материалдары құлауда. Толығырақ тілші тарқатсын. Здесь вот сделали помойку. Там кресло валяется, здесь матрас, тут можно полежать, здесь ходят в туалет у нас. Мы с балкона смотрим, как сюда ходят в туалет все. Ну помогите как-то, куда нам обращаться, я не знаю. Әдетте ғимараттың артқы жағы керемет көрінбейді, бірақ солай екен деп ғимараттың ел көрер бетінде қарамай кетуге болмайды. Тұрмыстық сауда орталығы оңтүстік шығыстағы көп нысандардан жылы жаңа болғанымен келбеті ескі нысандардың бірі. Қаланың кіреберісіндегі бірінші көзге түсетін сауда орталығы. Айда сырт келбеті ескіріп кеткен нысанның көрген көзге жақсы көрінбейтінін айтып тұрғындарды шағымданған. Ғимараттың сырт келбеті ескіріп жөндеу көрмеген. Жаяу жүретін жолдан өтіп бара жатқан адамдар, соның ішінде келушілерге ғимарат сыртындағы жабын плиталары құлауы мүмкін. На голову, значит, человека уже бы не было. Может быть, потом бы кто-то зашевелился. Но пока вот так у нас. Баспалдақтардан ештеңе қалмады десе болардай. Олар өгіліп, санап жатыр. Тіпті кейбір бөлігі жауып қойған, тіпті ескерту белгілері де жоқ. Ғимараттың көпшілік көрер бетін жобаға келтіріп қойса да болады, бірақ мүлде жөндеу көрмеген. Ал ғимарат әкімшілігінің мұнымен шаруасы жоқ. Вот сейчас мы смотрим лестницы, по которым... Міне баспалдақ ел құлап сүрінеді, барлығы қирап жатыр. Біздің тұрмыстық сауда орталығының сиқосындай 89-90 жылдары жасалған жөндеу жұмыстары. Біз әкімшілікке хабарластық. Тұрғындар жиналып, ішіне жөндеу жасаған сырты адам шошитындай. Жөндеу жасалады деген міне бір жылдан асты. Еш өзгеріс жоқ. Людмила Григоренко бұл туралы тіпті жиналыс болғанын айтады. Адамдар сыртқы келбетті айтпағанда қауіпсіздік қалайды. Бұған дейін аудан әкімдігіне өтініш жазған болатын. Онда бизнес нысандарын тексеруді жүзеге асырмайды және оларға бақылау қадағалау функциялары берілмеген. Ал қаланың кәсіпкерлік бөлімінде сауда орталығы әкімшілігімен іргелес аумақтың санитарлық жағдайына қатысты әңгіме жүргізілді. Соңғылар 2019-2020 жылдары жүзеге асырылатын күрделі қайта құру жобасы бар деп сендірді. Қазір 2021 жыл болса да еш өзгеріс байқалмайды. Байыргелді Құсайынұлы, Серік Тоғаев, Наталья Зайцев, 5-ші арна.